Саламатсыздар ма? Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы тұрақтық шешімдерді стандарттау, ашық жүйелердің өзара әрекеттесуін ұйымдастырудың эталонды үлгісі. Жалпы сабақ кезінде қарастырылатын негізгі сұрақтар. Стандартты көзі, ашық жүйелердің қарым-қатынасын ұйымдастырудың базалық моделі, ашық жүйе, физикалық, каналдық, тораптық, транспорттық, сеанстық және қолданбалы деңгейдің негізгі функциялары, интерфейс және протокол түсініктері. Ашық жүйе түсінігіне назар аударайық. Осы үй үлгісі атауы көрсетіп тұрғандай, Open System Interconnection, ашық жүйелердің өзара байланысын суреттейді. Жалпы алғанда, ашық жүйеде кез келген жүйені нұсқауға болады. Компьютер, есептегіш желі, операциялық жүйе, бағдарламалы пакет, басқа да аппараттық және бағдарламалық өнімдер. Ол ашық жүйе спецификацияларға сәйкес тұрғызылған. Ашық жүйе түсінігінің үлгісі бойынша ашықтықтың тек бір ғана аспектісіне жанасады. Нақтырақ айтатын болса, есептегіш желімен байланысты құрылғылардың өзара әрекеттесу құралдарының ашықтығына байланысты. Бұл жерде ашық жүйе дегеніміз қабылданатын және жөнелтілетін хаттамалардың мазмұны мен мағынасын форматын айқындайтын стандартты ережелерді пайдалана отырып, басқа да желілік құрылғылармен өзара әрекеттесуге дайын желілік құрылғы болып табылады. Модель дегеніміз жүйенің немесе теорияның схемалық сипатталуы. Желілік өнімдердің модельдің бір түрі болып, осы үй моделі болып табылады. Осы үй моделі бірнеше деңгейден тұрады. Пакеттер құрамына енетін протоколдар әртүрлі деңгейде жұмыс жасайды. Осы үй моделінің әрбір деңгейі өзіне бекітілген коммуникация есептерін төменнен жоғарыға немесе жоғарыдан төменге шешеді. Жалпы осы үй үлгісінің 7 моделі бар. Қолданбалы, көрсету, сеансты, транспортты, желілік, каналды, физикалық. Қолданбалы деңгей мұнда хабарлама, яғни сообщение қызметін атқарады. Бұл деңгей протоколы файлды жіберу, принтерге ену және хабарлама жіберуге арналған. Көрсету деңгейі қолданбалыдан жіберілген мәліметтерді қабылдайды. Бұл деңгейде мәліметтерді сығу, шифрлау және протоколдар трансляциясы көрсетіледі. Осы екі деңгейдің арасын қосатын құрылғыны шлюз деп атайды. Төменде көп таралған шлюздің түрлері. Сеансты деңгей. Мұнда берілген және қабылданған компьютерлер арасындағы байланысты орнату үшін қолданылатын протоколдар қызметі жұмыс істейді. Бұл деңгейде мәліметтер ағынын үйлесімді пайдалану үшін бақылау нүктесі орнатылады. Егер байланыс каналында ауытқу пайда болса, онда бақылау нүктесі соңғы маркердің тоқталынған жерінен жалғасады. Бұл деңгейде дуплексті және жартылай дуплексті байланыс қолданылады. Дуплексті режимде екі бағыттағы коммуникация жұмыс жасайды. Яғни екі
жақтағы сигнал бір уақытта беріп қабылдайды. Алар, яғни, мысалы ретінде кәдімгі телефонмен сөйлесу. Жартылай дуплекс режимде, мысалы ретінде, радио байланысын келтіруге болады. Келесі деңгейіміз транспорты деңгей. Бірнеше функциялар өз қызметін атқарады. Мұнда белгілі бір тәртіппен мәліметтер өңделіп, одан арғы деңгейге жіберіледі. Бұл деңгейде әрбір пакеттің дубликаты болады. Транспортты деңгейдің екі протоколы бар. Біріншісі орнатылған логикалық қосылысуалы протокол TCP және IP, байланыс орнатылмаған протокол UDP. Желілік деңгей келесі мәліметтердің өз адресатына жеткізілуін қамтамасыз етеді. Сондықтан оны пакеттер маршрутизаторы деп атауға болады. Желілер деңгейде жұмыс жасайтын құрылғылар, маршрутизаторлар және коммутатор. Каналды деңгей екі деңгейден тұрады. Желіні басқару деңгейі Media Access Control, Logical Line Control, LLK, Logical байланысты басқару. Соңғы деңгей, физикалық деңгей, мұнда мәліметтер алдыңғы деңгейден келіп, сигналға трансляция жасап, желіге беріледі. Мұнда электрлік импульстарға 1 мен 0, өлшемдерін түрлендіреді. Физикалық деңгейде төмендегідей сигналдар қызмет атқарады. Аналогты цифрлы сигналдар, модульденген сигналдар, асинхронды және синхронды берілу тәсілдері, мультиплексор. Физикалық деңгейдегі электрлік сигналдарды өндіреді. Желілік адаптерлер, қайталағыштар мен концентраторлар. Концентраторлардың өзі пассивті және активті, интеллектуалды болып бөлінеді. Ескерте кететін жағдай, осы концентратор құрамында коммуникация концентраторы жатпайды, себебі олар каналды деңгейде жұмыс істейді. Мына суреттен сіздер ашық жүйелердің, осы үй ашық жүйелерінің өзара әрекеттесу үлгісін көріп отырсыздар. Мұнда беріліп тұрғандай барлық желілік, физикалық, каналдық, транспорттық, сеанстық, ұсыныстық және қолданбалы деңгейлер көрсетілген. Әрбір деңгей бір белгілі өзара әрекеттесу аспектілерімен жұмыс жасайды және кез келген деңгей үшін жел тораптар арасындағы өзара әрекеттесу ережелері, яғни өзіне тиесілі хаттама болады. Аталмыш хаттаманы жүзеге асыру үшін кез келген деңгейлер қызметін пайдаланады. Төмен жақтан деңгейге тапсырма береді. Бұл тапсырманы жөнелту үшін көршілес деңгейлер арасындағы деңгей аралық интерфейс деп аталатын өзара әрекеттесу ережелері анықталады. Интерфейсті сонымен қатар белгілі бір қабат өз тұтынушыларына шамасы жетпейтін сәтте сервисті жұмылып анықтайтын операциялар жиынтығы түрінде анықтауға болады. Әрбір деңгейге тиесілі хаттамаларды түбегейлі қарастырмас бұрын осы үй үлгілерінде хаттамалардың екі негізгі типін атап өтеді.
Бірінші, қосылыстар орнатылған хаттамаларда мәліметтер мен алмасар алдында жөнелтуші мен қабылдап алушы ең алдымен қосылысты белгілейді. Содан соң өздері пайдаланатын хаттаманы таңдауы мүмкін. Диалогты тәмамдағаннан кейін олар аталмыш қосылысты ажыратулары тиіс. Екінші, хаттамалардың екінші тобы алдын ала қосылысты қондырмайтын хаттамалар болып табылады. Бұл хаттамалар дейтаграммалы хаттамалар деп аталады. Жөнелтуші жай ғана алғашқы хаттаманы дайын түрде жіберсе жетіп жатыр. Қосылысты қондыру кезінде мәліметтер кері қайтарған және ол жерде әрбір торапты айналып өтіп, жүктеме балансын қамтамасыз ете отырып, пакеттер бойынша жеке-жеке маршрутизациялануы мүмкін. Қосылысты қондырылған әдістің кемшілігі ондағы шығындардың көптігі. Мына суретте сіздер байланысу моделінің деңгейлерін көріп отырсыздар. Мұнда да байланысқан уақытта қалай тасымалданады, мәліметтердің тасымалдануы көрсетілген. Бұл суретте әрбір деңгейдің қолданбалы деңгейі бар. Қолданбалы біздерде тұтынушының есептеу жүйесімен әрекеттесуін атқаратын ең жоғарғы деңгей. Ал физикалық құрылғылар арасындағы сигналдар алмасуын қамтамасыз ететін ең төменгі деңгей болып табылады. Байланысу моделінің деңгейлерін олардың ұқсастықтары жөнінде не айтуға болады? Сонымен бұл кестеде көрсетілгендей, бірінші бағанда деңгейлер, екінші бағанда олардың ұқсастығы. Деңгейлер қолданбалы деңгей. Хат қағазда жазылды, оның мазмұны анықталды. Ұсынылу деңгейінде түсініктеме бойынша хат конвертке салынды, конверт толтырылды, маркасы бар, клиент жөнелту протоколының барлық талабын орындады. Сеансты деңгей, хат почта жәшігіне салынды, жеткізілетін транспорт табылды. Транспорттық деңгей, хат почтамтқа жеткізілді, ол көліксіз баратын жергілікті хаттардан бөлінді. Желілік деңгей, хаттар сұрыпталып қапшыққа салынды, енді тасымалданатын хат емес қапшық. Байланысу деңгей, қапшықтар вагонға тиелді, енді тасымалданатын вагон. Физикалық деңгей, вагон электровазға тіркелді, енді поезд тасымалданатын болды. Хатты жеткізуге басқа ведомство кірісті, ол басқа протоколмен, яғни ережемен жұмыс істейді. Жалпы бұл кестеден байланысу моделінің деңгейлерінің бір-біріне ұқсастығы, олардың жұмыс жасау принципі көрсетілген. Осы тақырып бойынша модельде түрлі құрлықтардағы компьютерлер арасындағы байланыстың жеті деңгей арқылы мәліметтер тасымалданатын болды. Бірінші, тұтынушы алғашқы қолданбалы деңгейде өз компьютеріндегі программалар көмегімен жіберілетін құжатты даярлайды. Ұсынылу деңгейінде тұтынушы компьютеріндегі операциялық жүйе мәліметтің қайда жазылып тұрғандығын анықтап, оның келесі деңгейімен әрекеттесуін қадағалайды. Келесі сеанстық деңгейде тұтынушы компьютері жергілікті немесе ауқымды желімен байланысады. Төртінші, тасымалдау транспорт деп айтамыз. Деңгейінде жөнелтілетін құжат қолданылатын желі хаттамалар талаптарына сәйкес
тасмалдауға ыңғайлы форматқа, пакеттерге түрлендіру. Бесінші желілік деңгейде мәліметтің тасмалдану маршруты анықталады. Пакеттер адреспен толықтырылады. Енді олар бір-біріне тәуелсіз күйде жеке-жеке жеткізе береді. Байланысу деңгейінде желілік деңгейден алынған мәлімет модем көмегімен физикалық деңгейге қажет нақты сигналдарға түрлендіріліп, оны модельдеу ісі атқарылады. Жетінші, мәліметтерді нақты түрде тасымалдаудың соңғы физикалық деңгейінде орындалады. Мұнда мәліметтер тек биттер түрінде өрнектеліп тасымалданады. Мәліметті қабылдап алу тағы да екінші тұтынушы компьютерінде осы деңгейлердің кері бағытта жұмыс істеуі арқылы биттерді қайтадан нақты құжатқа түрлендіру жолымен атқарылады. Әрбір деңгей жоғарыдағы модельмен анықталған өз қызметтерін, яғни функцияларын атқарып, мәліметті келесі деңгейге беріп отырады. Осылай компьютерлер әрекеттесуінің әрбір деңгейінің өзіне ғана тән протоколы, яғни мәлімет алмасу ережесі болады. Протоколдар хаттама дегеніміз бір деңгей аймағындағы жүйелер арасында мәлімет алмасу әрекеттерін анықтау ережелері. Интерфейс дегеніміз төменгі деңгейдің жоғарғы деңгейге бере алатын функциялары жиыны. Протоколдар істегі, яғни протоколдар тізімі бұл жүйелерді байланыстыруға, ұйымдастыруға керекті әртүрлі деңгейлердегі хаттамалар жиыны. Сонымен протоколдар деп тасымалданатын мәліметтің форматтары мен олармен орындалатын іс-әрекеттерді анықтайтын ережелер жиыны. Ол байланыстың атқарылу тәсілдерінен және арналарындағы кедергілерді азайту жолдарын анықтап, екі компьютердің арасында қатесіз мәліметті тасымалдау үшін жүзеге асыруды қамтамасыз етеді. Желідегі стандарт ұғымыда осы бекітілген протоколдардан немесе солардың жиындарынан тұрады. Желі құрылғылары протоколдар бекіткен ережелерді мүлтіксіз орындау арқылы мәлімет қабылдау және жөнелту істерін орындайды. Сабақтың соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Физикалық, каналдық, тораптық, транспорттық, сеанстық және қолданбалы деңгейдің негізгі функцияларына түсініктеме жазыңыздар. Және дәрістің соңында әдебиеттердің тізімі келтірілген. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау саламатта болыңыздар.